Жалғастырамыз. Бикен Римова атындағы Талдықорған драма театрында ақпан, наурыз айларында үш қойылым сахналанады. Олар иммерсивті бағыттағы «Таптым-ау, сені», «Күйеу, бала», және «Кездесу» мен «Қоштасу» спектакльдері, «Күйеу, баланың», «Атауын», режиссер, «Аталған, өнер» ұжымының, «Жаңадан» тағайындалған көркемдік жетекшісі Данияр Базарқұлов «Қазақтың тойы бітпесін» деп өзгерткен. Данияр адамның ойын дүр сілкіндіретін психологиялық бағыттағы драмалармен жұмыс істеген ұнатады. Театрға соңғы 2 жылда 20 жас актер жұмыс қалынып, жатақханамен қамтамасыз етілген. Мұғалім деген спектакльді қойып, ауыз бас бұрын бір келіп кеткен болатын. Көрерменнің ықыласына бөленгенін көріп, жалпы бияқтың халқы өнерге жақын екенін байқаған болатын. Театрдың да ғимараты керемет жағдайда. Свет жағынан болсын, музыкалық жағынан болсын, залдың әсемділігі бар жағынан көңілден шықты. Актерлары да өте дарынды.